Асанәлі Әшімов 8 қырлы бір сырлы актер. Ол өте айрықша. Сахнада тамаша ойнайды. Браконьер мен сот рөлдерінде де ол қайталанбас образды сомдады. Чекист рөлінде де ол ешкімге ұқсамайды. Осыны көрсеткен адам КСРО-ның соф наркоман жанындағы ОГПУ-дың қызметкері маңызды тапсырмаларды орындайды. Бүгіл кеңестік ұйым, әскери мекемелер және лауазымды тұлғалар оған қолғабыс етуге міндетті. Демек, былай. Мен Мәскеуге Қытай азаматының төлқұжатымен бар. Қолымдағы жүктің ішінде ГБУ қызметкерінің мандаты чекист Омар Қасымханның атына жазылған сыйлық қару бар. Бұл есімді олар менің шын есімім деп ойлайды. Оларға чекистің не керегі бар? Ойланып қарасам, операцияның мақсаты сайтты өлтіру. Өлімді көрші купедегі Қытай азаматынан көру. Яғни менен артынан менің Қытай азаматы емес, ГБУ қызметкері екендігім анықталады. Сонда советтердің ойлап тапқан жұмысқа жоспары Жапония мен Қытай арасына шоқ салу. Сонда менің ГБУ қызметкері екендігім қалай мәлім болады? Өте оңай, мені оңай өлтіре салар. Нақтырақ айтсақ, сайтты ататын кім болды екен? Пойызға тағы кімді отырғыздыңыз? Федотов мырза. Мұна екеуі кім? Айтыңызшы. Чекист. Чекист. Меніңше, бұл актерлық шеберліктің ең биік шыңы. Актерское мастерство. Біз актерлар солардан көп нәрсені үйренуіміз керек. Олар тапқыр келеді, қиялы да ұшқыр. Тіл табысу тұрғысынан, психологиялық жағынан олар мықты. Нағыз актер осындай болуы тиіс. Вот таким должен быть настоящий актер. Руки вверх, господа. Мырзалар, қолдарыңызды көтеріңіздер. Қимылдасаңдар атпыстай. Бұл қандай қалжың, князь? Барлығы шын. Осылай істей алмайсыз. Қолымнан келе. Полковник, атаман қайт. Сен мені бала кезімнен білесің. Мен ойнауға болмайды. Мен бәріне кінәлі мен. Көзіңіз жетті, атаман. Менімен ойнауға болмайды. Қазір мені мұқият тыңдаңыз. Қазір менімен бірге төменге түсіп, бізге пәуеске немесе аттарды беріңдер деп бұйырасыз. Сөйтіп қамалдан шығып кетеміз. Ары қарай не істейтінімізді сосын айтам. Бұл өз өмірімді сақтаудың жалғыз жолы. Түсінікті ме? Атыңбаған Дутовты ат. Сізді атылмаған түпті емес. 2 минуттан соң осында Йон әке келеді. Мен сізбен немесе жалғыз кетуім керек. Бітті, ойлануға 5 секунд уақыт берем. 1, 2, 3. Келсем.